Тұңғыш президент күніне орай жеті мерекелік шара. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық ұжымы атаулы күн қарсаңында елімізге белгілі қоғам қайраткері, филология ғылымдарының докторы Мырзатай Жолдасбековпен кездесті. Жұлдызы биік нар тұлға деп еліміздің тәуелсіздік алған тұсында атқарылған істер жайында ой бөлісті. Мырзатай Жолдасбеков терең толғаныстың иесі. Танымында түркі шежіресі, санасында тәуелсіз ел тарихы сайрап тұр. 1987-88 жылдары Қазақ Республикасының оқу министрі болған. 1990 жылдары премьер-министрдің орынбасары, президент кеңесшісі, сыртқы істер министрінің орынбасары, Қазақстанның Иран елшісіндегі елшісі болып еңбек етті. Тұңғыш президентті сайлау кезінде комиссия төрағасы ретінде бүкіл халықтық науқанға білек сыбана қатысты. Елбасының жанында кәнігі дипломаттар бола қойған жоқ көп. Сондықтан ел ішінде сылған мемлекеттік қызметтен өткен, осының мектебінен өткен, жанында жүрген сенетті адамдардың біразын елбасы Иран жан-жаққа елші етіп жіберді. Менің үлесіме Иран дейді. Кейіннен Евразия ұлттық университетінің ректоры болды. Алталаштың ұлқызы адуынды боп өссін деп тер төкті. Халықтар достығы құрмет ордендерінің иегері. Ғалым болмысынан бөлек, сазгерлігімен де танымал. Студенттер бүгінгі кездесуде Мырзатай ағаның тотығы сәнін әуелете шырқады. Алтынмен торанып талған, өзегің толай өкініш. Жат жерге келіп жатқанда, сырласым болған тотығыз, мұңдасым болған тотығыз. Мұндай нартылғалы азаматтармен кездесулер студенттерге рухани азық. Мырзатай Жолдасбеков ең алдымен бұл елімізге белгілі қаламын қарымды бір журналистердің бірі. Бұл филология факультетін оқып жатқаннан кейін бұл кісімен жолығу біз үшін өте үлкен мәртебе және де үлгі алатын жақтар өте көп деп ойлаймыз. Өткен жолы Егемен Қазақстан газетінің президенті Сауытбек Абдрахманов ағамызбен кездескен болатынбыз. Енді бүгінде белгілі журналист, филолог Мырзатай Жолдасбеков ағамызбен кездесіп отырмыз. Олардың бізге берген салихалы сұхбаттарынан, олардың әр айтқан әрбір сөздерінен біз шабыттанып, мол күш қуат алып, тек жақсы жақтарымыздан көрінуге тырысамыз. Еліміздің тәуелсіздік алған тұсында үкіметте отырып, елдің қамын жеген ағалар ұлы дала төсінде бейбітшілік пен тұрақтылық болғанын қалайды. Сол үшін тынбай еңбек етті. Әлі де қызмет етіп келеді. Нұрмахан Кенжехан, Абай Құралбаев, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.